Шұжық, қазы, кесек ет, сосын құйрық салдық. Ішіне сыймағасын бөлдік. Шұжықты да бәрінде. Күшті, тамаша. Келінім 5. Дәмді. Е, ішін бәрін тазартты ғой, Света. Тамаша болыпты. Біз бүгін үлпершек істейміз. Сиырдың жүрегі тұтас. Мынаның ішін түгел тазартып аламыз. Ішіндегілердің бәрін, етін, мыналардың бәрін алып тастаймыз. Сосын ішіне қазы саламыз, шұжық саламыз, ет саламыз, құйрық саламыз. Сосын аузын тігіп пісіреміз. Мына енді тазартамыз, қазір келін тазартады. Сосын бәрін алып тастаймыз, мыналардың бәрін. Бәрін алып тастау керек па сонда? Е, ішінің бәрін алып тастау керек. Ішінің бәрін алып тастағанда іші кеңиді, жүрегінің несін, ана саңырауқұлақтарын бәрін алып тастаймыз. Ішін тазартып алу Е, керек. Ішін түгел тазартып алу керек. Еттерін, қалың еттерін бәрін алу керек. Сонда аналар сияды ғой. Міне, қалың еттерін бәрін алып тастаймыз. Міне, енді тұздап алайық. Тұздаймыз, бұрыштаймыз ішін. Бұл енді тұздалмаған жүрек қой. Міне, үлпершегіміз дайын. Ішіне қазы салдық, шұжық салдық, кесек ет салдық, кішкене құйрық салдық. Міне, аузын тігіп, енді қазір қайнатамыз. Міне, үлпершегіміз пісті. 3 сағаттай қайнады. Енді аламыз. Опа, пісті, мінекей. Үлпершегіміз пісті. Жібі бәрі, ештеңесі кетіп не қылған жоқ. Сол қалпында. Міне, байлаған жері әдемі пісті. Құрметті қонақтар, сіздерге, мінекей, қазақтың тағамы үлпершек пісірдік. Бұның тарихы баяғыда қызы күйеуге шыққан кезде, күйеуге шыққанда төркініне 2 жылдасын, бір жылдасын келеді екен. Сол үлпершекті қызын шақырған кезде осы үлпершекті пісіріп, қызға береді екен. Бұл енді қыздың тағамы. Егер де келе алмайтын болса, бұны кәдімгі сәлемдеме деп салып беріп жібереді екен. Бұл енді қазақтың тағамы үлпершек дейді. Иә, сыйлы қонақтарға пісіреді. Біз сіздерге енді бүгін тойымыз болып жатқаннан кейін мына үлпершекті сіздерге ұсынып отырмыз. Қазы салдық, ет салдық, құйрық салдық. Иә, осылай целый қылып пісіреміз. 3-4 сағат қайнайды бұл. Естідік, бірақ бірінші рет көріп тұрмыз. Иә. Қараңыз шын. Қазы. Қазы, шұжық, ішінде ет. Қойдың майын салады сосын. Құйрықтың майын. Қазыны қараңыз. Жүректің ішіне клапан бәрін алып тастайды ғой, иә? Да, ішін бәрін алып Алып тастайды. тастаймыз, да. Әртүрлі не жасайды.